Нұреке, мына қолында не жазылып тұрғанын тапсаң, ақша сенікі. Машина. Жоқ. Ташкент. Жоқ. Кішкене көмек берейін, ең жақсы көретін нәрсең. Немерелер. Немереден бұрын, бала шағадан бұрын жақсы көретінсің. Оны айтқаным ұят шығар енді, бірақ арақ. Жоқ, арақ емес, сенің ең алғашқы махаббатың. Нұргүл. Болсын, шай қой, шай ішейік. Шай дейді. Нұргүлдің берсін шайды. Нұреке, көк шай ішесіз ба, қызыл шай ішесіз ба? Бәсе, еп. Болсын, мен қолымда не жазылып тұр? Дұрыс тапсаң, осы ақша сенікі. Той, Нұрғали, қош. Келістік қой, болды, соны шешеміз онда. Давай, мама! Мама! София лақтырған сияқты пранк жасап едік қой, берсеңіз, қорқытып ше. Анау Айқынға да жасадық қой, биден лақтырып. Мам сөйтіп сол пранкты папаға жасады. Ойбай, қой, папаның жүрегін ұстап қойды ма? Кім лақтырды оны? О, сіз лақтырасыз, біз ақылдасыз. Ей, қой, мен лақтырмаймын. Ол мен бітсім шығады, өңі ёпты ғой. Ол кім лақтырады енді? Келіндер лақтырсын. Ойбай, мама. Сен лақтырсың да? Ой, мен пападан қорқамын мен. Мен анау лақтырады деп айтпай ақ қояйын, үйдің үлкенін лақтырсын. Дұрыс, үйдің үлкенін лақтырған дұрыс. Мен ба? Иә, иә, сен лақтыр, мен лақтырамын ба? Негізі мынандай. Ешкім жоқ ішінде. Папа, мына Аяна келін киініп жатыр, мына Софияны ұстай тұрасыз ба? Анашым, әкешімді дайындай беріңіз, біз келе жатырмыз. Әкеміздің туған күнінде осындай керемет сыйлық сыйлайын деп жатырмыз. Әкеміз әлі білмейді. Аспан тау асқар таумен таласа алмайды. Есейіп ер жетсем де бала санайды. Анасы бар адамдар қартаймайды ғой. Әкесі бар адамдар аласармайды. Әке сен асқар тауым еңселісің, қадір мен қасиеттің өлшемісің, Алатаудай.